Елімізде құжатсыз жүргендер саны азаяр емес. Мәселен, 2020 жылдан бері ел бойынша қиындыққа тап болған 17 мың азаматқа жаңа құжат берілген. Мамандардың айтуынша, бұл істе заңгерлер мен оңалту орталықтарының көмегі орасан зор. Себебі адамдар көбіне құжатын не жоғалтып алады, не қолды болады. Салдарынан құқықтары тапталып, қиындық көріп жүргендері қаншама. Құжатсыз өмір өмір ме? Тілшіміз Наргиз Бекмағанбетова айтып берсін. Анастасия Богданова 24 жыл бойы төл құжатсыз өмір сүріп келеді. Осыдан 18 жыл бұрын анасымен бірге Ресейден көшіп келген. Анасы құжаттарын жоғалтып алған. Енді құжатсыз кейіпкеріміз көрген теперішін айтады. Было такое свидетельство о рождении. Туу туралы куәлігім болды. Оны анам мен өгей әкем ішімдікке салынғанда жоғалтты. Мектеп бітіргеннен кейін оқуға түсу арманым еді. Төлқұжат болмаған соң мені қабылдамады. Жұмысқа тұрайын десем, онда да жеке басты растайтын куәлікті сұрайды. Напақамды тауып, үш бауырымды асырау үшін қара жұмысшы болдым. Келісім шартсыз жұмыс дедім. Одан балам дүниеге келді. Оның да құжаты жоқ. Жақында өлім мен өмір арасында болды. Дәрігерді шақыртып, ем алайын десек, құжатсыз қабылдамайтынын айтады. Анастасия Богданованың айтуынша, төл құжатсыз өмір өмір емес. Ол жорда аспаз болып, айына 50 мың теңге табамын деп, қала шетіндегі ауылға барады. Алайда мал бағып, қара жұмыс деген. Құрғақ уәдеге сенген жанға еңбек ақы да төленбеген. Барар жер басар тауы болмаған соң, амалсыз 5 ай заңсыз еңбекке көнген. Вызвала милицию и попросила, чтобы детей забрали. Құжатсыз өмір сүру қиын. Бауырларымда 8 жасқа дейін әріп танымай мектепте білім ала алмады. Бір күні анамның күнделікті ішуінен шаршап полиция шақырдым. Бауырларымды мынадай өмірден сақтау үшін балалар үйіне жібердім. Осы күнге дейін кездескен түрлі сынаққа бас имей келем. Енді міне оңалту орталығында баламмен бірге тұрып жатырмын. Құжатымды алсам, менен асқан бақытты жан болмас еді. Оңалту орталығына шарасыз күйге түскен азаматтар көмек сұрап барады. Мамандардың айтуынша, 100 адамның 10% құжат мәселесімен жүгінеді. Біз жаққа тек қана Қазақстанның азаматтары емес, басқа шет мемлекеттен келіп жатқан азаматтар да келеді ғой. Олармен бірге олардың документтеріне жүгіну үшін посольстволарға бірге барамыз. Настя жағдайында... Ол қызды көрсетіп кішкененді қиындау болып жатыр жағдайы, документ жағы ақырын-ақырын шешіп жатырмыз. Соңғы кездері оңалту орталығына 30-ға жақындап қалған жастарда жиі баратын болыпты. Көбінің төл құжаты жоқ. Араларында еңбек құлдығының құрбандары да кездеседі екен. Осыдан бірер жыл бұрын тек қызыл төл құжатпен жүрген адамдар келетін, қазір жастар да бар. Мұндай қиын жағдайға түсетіндер балалар үйінен шыққан жандар. Күнде жан түршігерлік оқиғаларды естейміз. Мәселен, кеше ғана 2 жыл бұрын үңгірде өмір сүріп жатқан азаматтарға жәрдем бердік. Міне, қазір олардың құжаттарын жасауға кірістік. Қараңғы өмір, қараңғы күндер. Құжатсыз білім алуға, заңды жұмыс істеуге, тіпті медициналық көмекке жүгінуге құқығыңыз жоқ. Құжатсыз өмір өмір ме? Тағдыр тәлкегіне ұшыраған жандар құжат алу үшін қайда бару керек? Не істеу қажет? Кім жауапты? Показываем содействие в документировании людям. Әуелі құқық қорғау органына, яғни көші-қон қызметіне бару қажет. Егер шетел азаматы болса, елшілікке барып, ресми сұраныс жіберу керек. Әдетте анасының төл құжаты болмаса, балаға да құжат берілмейді. Егер анасы қайтыс болса, онда құжатты жасату қиын. Оңалту орталығынан немесе заңгерден көмек сұраған жөн. Бұл ұзақ процесс. Айта кетейік, 2020 жылдан бері ел бойынша қиындыққа тап болған 17 мың азаматқа жаңа құжат берілген. Мамандардың айтуынша, бұл істе заңгерлер мен оңалту орталықтарының көмегі орасан зор. Наргиз Бекмағанбетова, Арыстанбек Оспанов, Арман Ақшабаев, Бақберген Панат, Хабар 24.